Алтынай Жорабаева артынан сөз айтып жүрген жақындары туралы инстаграмдағы парақшасында айтты. Жарты ғасырға жақындағаны бар, жарты ғасырдан асқан адамдары бар. Бір дастарханда отырып, сен кереметсің, жаным, күнім деп алып, артынан неше түрлі әңгіме айтқанын естіп жатырмыз. Ақша үшін жүр, ақшасы таусылғасын көреміз деп, біреудің жетістігіне қуана алмайтындар бар. Сұмдық енді, мынау жерге жазуға ұялады екенсің. Өздері ғайбат айтпаңыздар деп сөйледі. Мен өзіме қатысты әңгіме етсем, сол бойда адамның өзін жеке алып шығып айтып тастаймын. Бұл жерде бауырымдай болып кеткен жандар туралы болып тұр. Жанымдағы жандар үшін жүйкем тозып, әдейі жазып отырмын. Мен айтылып жатқан әңгімелерден хабардар болып отырғанымды білсін деп ескертейін дегенмін, деді әнші. Сонымен қатар Жорабаева мұндай жағдай бірінші рет болып тұрған жоқ екенін жеткізді. Бұл жағдай бірінші рет емес, оған соң жазып отырмын. Өте күлкілі жағдай. Не деген іштарлық. Халықтың алдында әдемі сөйлеп, шынайы өмірде айтқандарына мүлдем сәйкес келмейтін адамдар. Сабыр сақтаңыздар. Біраз адам үлгі болып жүрген халық қалаулылары осындай болып жүрсе, қалай шок болмайсың? Бүгінгі салған әңгімелерімнің иелері бар. Өздері біліп те отыр, деп жазды өнер иесі. Сіздермен болған жаңа жаңалықтар арнасы. Арнаға тіркеліп, жаңа жаңалықтармен таныс болыңыздар.